Петропавлда жасөспірімдер мен жастар арасында қоян-қолтық ұрыстан ел біріншілігі өтіп жатыр. Дүбірлі додаға еліміздің түкпір-түкпірінен келген 350-ге тарта спортшы қатысуда. Қазақстан чемпионатында жеңімпаз атанған жуан жұдырықты жігіттер ұлттық құрама сапына алынып, Өзбекстанда өтетін әлем біріншілігіне жол тартпақ. Ортада түркістандық Нұрдаулет Ақылтай мен елордалық Мәди Қасенов. 62 келі салмақ дәрежесіндегі қос спортшы кездесу бастала сала бір-біріне жармасып күресе жөнелді. Көп ұзамай екеуі татамидің шетіне бірақ шықты. Осыны байқаған төреші бәсекені тоқтатып, қоян-қолтық ұрыс шеберлерін ортаға шақырды. Түркістандық спортшыға қарағанда елордалық әлдеқайда мықты болып шықты. Ол қорғаныста да, шабуылда да сауатты өнер көрсетуде. Жұмсаған соққылары да жойқын. Осының арқасында есепте алда тұр. Бұл басымдықты Мәди кездесудің соңына дейін сақтап, қарсыласын тізе бүктірді. Басында қиын болды. Сосын жеңімпаз атқан аға айтқан жұмыс істе деп. Сосын өзімді қостым, жұмыс істедім. Бұрында кездескен жоқпыз. Қиын болды Түркістанның баласы мен. Ну, жеңдім. Екінші татами төрінде де тартысты кездесу өтіп жатыр. Мұнда атыраулық Дамир Бекболат пен қарағандылық Мұхаммед Али Байкенов өздері мықтыны анықтауда. Кездесу соңында таман қарағандылық жас ұпай сандары бойынша есепте алға шықты. Осылайша бәсеке тағдырын өз пайдасына шешті. Бұл бірінші кездесуім, бәрі ойдағыдай. Жоспар бойынша жұмыс істедік. Жеңіске толықтай ризамын деп айта алмаймын. Қателіктер бар. Біз ағайдың айтқаны бойынша әрі қарай жұмыс істейміз. Петропавлдағы республикалық дүбірлі додаға еліміздің түкпір-түкпірінен 350-ге тарта спортшы келген. Олар наурыздың 27-сіне дейін бірнеше салмақ дәрежесі бойынша өзара мықтыны анықтамақ. Жеңгендері әлем біріншілігінде ел намысын қорғау мүмкіндігіне ие болады. Петропавл қаласында өткізіп отырған жарысымыз бұл жастар және жас өспірімдер арасындағы іріктеу жарысы болып есептеледі. Қазақстан Республикасының қоян-қолтық ұрыстан чемпионаты. Аталған жарыс мамыр айында Өзбекстан Республикасы Бұхара қаласында әлем чемпионаты болады. Жастар және жас өспірімдер арасында сол аталған әлем біріншілігіне осы жарыс іріктеу жарысы болып есептеледі. Бүгінгі жарыстың деңгейі өте жоғары деп айтуға болады. Барлығы сайыскерлердің барлығы дайындалып келген. Айта кетейік, қоян-қолтық ұрыстан әлем біріншілігі мамыр айының 19 мен 22 күндері аралығында өтпек. Алдырайтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.